Өзге де жаңалықтар. Алматыда көрнекті жазушы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Дүкенбай Досжанұлының өзі тұрған үйіне ескерткіш тақта қойылды. 15 жасынан әңгіме жазуды бастаған қазақ руханиятында өзіндік қолтаңбасы бар қаламгер, оннан астам роман, хикаяттар мен әңгімелердің авторы. Қазақ халқының терең тарихын көркем сөзбен қағаз бетіне түсірген тұлғаның шығармалары әлемнің 20 тіліне аударылған. Қазақ әдебиетінде қазақ жазушыларының бел ортасында күнделікті жұмыс істеу Бальзак сияқты тәртіп орнатқан өзін ішкі мәдениетіне сондай жазушылық кухниясында Дүкенбайға жететін ешкім жоқ. Сол анау баяғы қара түнектен кейінгі біздің қазақ сенің арғы тегін алып империя міне соның не суреті деп соның елесі деп көрсеткен осы Дүкенбай болатын.